Сонымен қатар, мемлекет басшысы Хорватия премьер-министрі Андрей Пленковичпен кездесті. Қасым-Жомарт Тоқаев Хорватияны Қазақстанның Европа одағындағы сенімді серіктес екенін атап өтті. Осы тарап екі жақты қарым-қатынасты, соның ішінде сауда экономика, инвестиция және мәдени-гуманитарлық ықпалдастықтың қазіргі жай-күйін талқылады. Энергетика секторындағы бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға да баса назар аударылды. Мемлекет басшысы Қазақстанда жұмыс істеп жатқан хорватиялық компанияларға қолдау білдіреді, әрі бұдан бөлек виза режимін оңтайландыру мәселесі қарастырылды.